Сәлем, қыздар! Бүгін сіздерге Пиндуодуо сайтына адрес тіркеп көрсетемін. Мен осы Мега 555 каргосын пайдаланамын. Бұл каргоға кіру үшін ең бірінші осы өзінің арнайы сайтына регистрация жасау керек. Бұл сайтқа регистрация жасау үшін мен сіздерге төменде описание бөліміне телефон номер қалдырамын. Сол жерге жазып, осы сайтқа регистрация жасап алыңыздар. Содан соң, сайтқа кірген соң, осы сайттан адресті Пиндуодуо сайтына тіркейтін боламыз. Осылайша өзіміздің телефон номерімізді және паролімізді жазып, сайтқа кіреміз. Кірген соң, жоғарыдағы үш кнопканы басамыз. Осы жерде бізде Қытай адресі шығып тұр. Соның астына «Копировать» басамыз. Одан соң Пиндуодуо сайтына кіріп, басты бетке өтеміз. Ең астындағы бесінші кнопканы басамыз. Осы жерде бізде Пиндуодуо сайтына бұрында төменде болатын, қазір жоғарғы жаққа көшіп кетті. Осы жоғарыда тұрған кнопканы басамыз. Жасылмен барлығын көрсетіп қойдым. Астындағы ақ кнопканы басамыз. Бізге осындай бет ашылады. Осы жерде тағы да жасылмен көрсетілген кнопканы басамыз. Бізде сол кезде Қытай адресі өзі автомат түрде «Копировать», «Вставить» етіп түседі. Енді жоғарыдағы жерге каргоның атын жазамыз. Мега 555 деп жазамыз және өз қаламызды жазамыз. Мен Қызылорда тұрамын, Қызылорда деп жазамыз. Алматы, Астана, Ақтау, Орал деп жаза беруге болады, әркім өз қаласын. Енді астындағы 555 деген жердің жанына «Мега» деп жазамыз. Мега, өзіміздің тағы да қаламызды жазып, жақшаның ішіне өзіміздің қосулы тұрған телефон номерімізді жазамыз. WhatsAppқа кіретін қосулы телефон номерімізді жазамыз. Одан соң өзіміздің есімімізді, атымызды жазамыз. Қыздар, мына видеода барлығы сіздерге анық көрсетілген. Ең бастысы, осы Мега каргосына регистрация жасап алыңыздар. Төменде қызыл кнопканы басқан соң, осылайынан бізде адрес сақталады. Міне, менің адресім сақталып тұр.